Алматы облысы Қапшығай қаласында қазіргі бес сайыстан Амангелді Иманов атындағы халықаралық турнир басталды. 16 шілдеге дейін жалғасатын 6 күндік жарысқа Қырғызстан мен елімізден 60-тан астам спортшы қатысады деп жоспарлануда. Рейтингтік сайыста биылғы жылы Кореяда өтетін 7-ші жазғы Азия ойындарына үміткер бес сайысшылар жинаған ұпайы бойынша іріктеліп алынатын болады. Қазіргі бес сайыс күрделі де бірегей спорт түрі. Мұнда спорттың бес түрінен бір спортшы қатысады. Олар нысананы ату, қылыш тасу, жүгіру, жүзу, ат пен кедергілерден қарғып өту. Бұл қазіргі бес сайыс өте күрделі спорт түрі. Бес сайыста бағын сынайтын майталман бес қару сай бес аспап болу керек. Егер бес сайыстың төрт түрінен жақсы көрсеткіш көрсетіп, бір түрінен сүрінсең, онда жүлде алу жайлы ойламай қойсаң да болады.